Қайырлы күн баршаңызға. Бүгін мен сіздерге осындай іші толығымен пісетін, құп-құрғақ болып шығатын мега шоколадный пирогтың рецебімен бөлсемін. Өте жұмсақ әрі дәмді болып шығады. Бұл пирогты жасау үшін барлық заттар бөлме температурасында болуы қажет. Достар, менің каналыма тіркеліп, қоңырауша белгісін басып қоюды ұмытпаңыз. Ең алдымен таза ыдысқа 3 жұмыртқаны салып, оның үстіне қант салып, ерігенше венчикпен араластырамыз. Қант толығымен еріп, аппақ пена болған кезде араластыруды тоқтатып, оның үстіне алдын ала дайындап қойған сұйық майды қосып араластырамыз. Енді осының үстіне жылы сүтті қосып, лопатканың көмегімен толықтай араластырып шығамыз. Алдын ала електен өткен ұнның үстіне 30 грамм какаоны салып, үстіне 1 шай қасық разрыхлителді салып, 3 массаны біріккенше араластырып шығамыз. Дайын ұнды жұмыртқалы массаның үстіне шетінен аз-аздан сала отырып, венчиктің көмегімен бір келкі масса болғанша төменнен жоғары қарай пенаны басып алмай араластырып шығамыз. Қалған ұнды толықтай салып, түйіршік қалмайтындай етіп бір келкі болғанша венчикпен араластырып шығамыз. Осындай қоюлықтағы масса шықты. Егер 4 бұрышты форма болмаса, дөңгелек формаға да құйып пісіруге болады. Форманың диаметрі неғұрлым кіші болса, сіздің пирогыңыз биік болып шығады. Пирогтың осы түріне қарап, оның ауа көпіршіктеріне қарап, сіздің пирогыңыздың воздушный болып шығу-шықпауын алдын ала білуге болады. Алдын ала қызып тұрған пеште 170 градуста 35-40 минуттай пісіріп аламыз. Бетіне құйған шоколадты алдын ала су моншасында ерітіп алып, Қазақстан шоколады мен сүтті бір-бірімен ерітіп, құйып шығамыз. Бетіне шоколад құймасаңыз да болады, сахарная пудра сеуіп те дастарханға ұсынуға болады. Қалауымыз бойынша кез келген арахиспен немесе вафельный крошкамен де әсемдеуге болады. Достар, менің каналыма тіркеліп, қоңырауша белгісін басуды ұмытпаңыз. Сол кезде алдағы уақытта шығатын рецептерді ең бірінші болып көре аласыз.